Елбасы бүгінгі форумда ұзақ мерзімді мақсаттарға қол жеткізудің жаңа жолдарын көрсетіп берді. Арасында ел жастарының әлеуметтік жағдайын жақсартып, бәсекеге қабілеттілігін арттыруды көздейтін бастамалар басым. Олардың жүзеге асырылуын қадағалауды Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясына жүктеді. Бүгін елбасымыз жастармен кездесуде біраз нақты бастамаларды, нақты ұсыныстарды жарияларды. Олардың барлығы жастарды ары қарай қолдауға, бір жаңа мүмкіндіктерді қалыптастыруға бағытталған. Біздің тарихымызда бірінші рет осындай жүйелі түрде, кешенді түрде осындай енді нақты шаралар қабылданып отыр. Енді осы кешенді бағдарламаны жүзеге асыруда елбасы Нұр Отан партиясына үлкен енді сенім артып отыр. Біздің жастар қанатымыз Жас Отанға үлкен сенім артып отыр. Сондықтан елбасының бастамаларын жүзеге асыруда біздің партиямыз енді үлкен енді рөл ойнайтын болады, өзінің үлесін қосады.